Жамбыл облысы Жамбыл ауданында өрт тактикалық оқу-жаттығы өткізілді. Оқу-жаттығудың негізгі мақсаты Жамбыл облысының аумағында орман және дала өрттеріне байланысты төтенше жағдайларды жою жөніндегі іс-қимыл жоспарына сәйкес ірі табиғи өрттерді жою барысындағы іс-қимылдарға күштер мен құралдарды жұмылдыруды тәжірибе жүзінде пысықтау болып табылады. Күні кеше облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының Жамбыл орман және жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі коммуналдық мемлекеттік мекемесі аумағында нақты жағдайларға барынша жақын орман мекемесінің аумағында ауқымды оқу-жаттығу өткізілді. Онда өкілетті органдар мен ұйымдардың басқару және өзара іс-қимыл алгоритмі ескеріліп, азаматтық қорғау қызметтерінің, орман мекемелерінің, авиацияның күштері мен құралдарын тарту арқылы орман өрттерін сөндірудің өрт-тактикалық әдістерін үйрету мен оқу-жаттығулар жүргізілді. Бәріктеріңізге мәлім, биылғы күн райының суына байланысты біраз жерлерде ауқымды өрттер болды. Соның алдын алу мақсатында бүгінгі өрт тактикалық жаттығуды өткізіп отырмыз. Өткізу жерімізді айта кететін болсақ, бұл Жамбыл ауданының орман шаруашылығы аумағында өткізілді. Барлығы қатысқан 157 жеке құрам менен 36 бірлік техника қатысылып отыр. Енді бұл шарамыз енді біз осы мамыр айынан бері өткізіліп келеміз. Айта кеткен жөн, төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері мұнан өзге аудандағы ауыл тұрғындары арасында балабақшалар мен мектеп табалдырығынан бастап өрттің алдын алу бойынша білімді терең әрі жүйелі насихаттау және түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Наргиза Төреқұлова, Азамат Бескенов, 77 News.